Астана опера театрында опералық классика туындыларының концерті өтті. Белгілі дирижер Алан Бөрібаевтың жетекшілігімен ең үздік опералардың ішіндегі ариялардан үзінділер қойылды. Енді мен өз басыма келетін болсам, Пучинидің Турандот операсынан Ханзада Калафтың Несундорма деген ариясын орындайтын болам. Бұл партияның атынан көп әншілер сескенеді негізі. Бұл осы Несундорма деген дүниежүзінде ең былай айтқанда ең қымбат партиялардың бірі де, ең қымбат ария орындалатын арияларының бірі. Опералық классикаға саяхат бағдарламасына енген әлемдік классиканың інжу маржаны саналатын Джакомо Пуччинидің «Богема» операсындағы «Мими» ариясын сопрано дауысының егері Мәдина Исламова алғаш рет орындады. Мими это партия, которую я. Мими партиясын орындау менің арманым еді. Осымен бұл мен үшін Пучинидің үшінші туындысы. Өткен жылы Турандот операсында Лиу партиясын алғаш рет орындағанмын. Бұл менің репертуарым үшін өте маңызды. Осыған дейін де Богема операсында Мюзетта партиясын шырқадым. Ал бүгін мінекей үлкен арманым орындалып, Мими партиясын орындау бақыты бұйырыпты. Театр ұжымы алдағы уақытта да өнерсүйер қауымды айтулы премьералармен және концерттік бағдарламалармен қуанта бермек. Ал жаңа маусымның басты тартуы ретінде Тибор Качактың музыкасына ертегі желісімен жазылған Дюла Харангозоның «Ақшақар мен жеті ергежейлі» атты балеттік спектаклі әзірленіп жатыр. Отандық артистер Қазақ концерттің 60 жылдығына арналған бенефис шоуға қатысты. Оның көрсетілімі Хабар телеарнасында көрсетіледі. Мерекелік жобаға дәстүрлі және халық әндерін орындаушыларының нөмірлері де енген. Сондай-ақ көрермен қауым Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ерлан Рысқалидің жетекшілігіндегі халық қазынасы фольклорлық өнер бөлімімен де таныса алады. Осыдан міне біршама уақыт бұрын халық қазынасы мемлекеттік этнографиялық фольклорлық бөлім ашылған болатын. Мен сол бөлімнің жетекшісі болып тағайындалдым. Міне осы бүгінгі шарамыз осы бөлімді қалың жұртшылыққа көгілдір экран арқылы таныстыру. Халық қазынасы ұжымына дәстүрлі музыка өнерінің жарқын өкілдері енген. Олардың арасында Жанғали Жүзбай, Құмарбек Қалқатай, Ардақ Балажанова, Ерболат Шалдыбеков және Клара Төленбаева бар. Биылғы мынау Қазақ концерттің 60 жылдық мерейтойы бұл шын мәнінде қазақ мәдениетінің үлкен оқиғасы болып саналады. Себебі 1960 жылы Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияның жанынан эстрадалық концертті гастрольдік бөлім ретінде жеке шаңырақ құрып бөлініп шыққан болады. Көрермен қауым назарына Қазақконцерт ұйымының 60 жылдығына арналған 9 бенефис шоу ұсынылады. Жоба классикадан бастап эстрадалық музыкаға дейінгі барлық жанрларды қамтыған. Номад театры Уильям Шекспирдің «Ричард III» трагедиясын қойды. Бұл пьесаны қою үшін өнер ұжымы бір ай тыңғылықты дайындалған. Біздің театрымыздың сахнасында ол «Реквием» деген жанрда қойылды. Қоюшы режиссері Фархат Молдағали. Бұл енді әлемде жалпы жаңалық болмауы мүмкін, бірақ біздің Қазақстан үшін осы қойылым өзі бір ерекше бір жаңалығымен келді. Себебі бұл жердегі біздің актерлардың өзінен құрылған бэнд сахнада жұмыс жасайды, бастан аяқ, яғни айтқанда тірлей музыканың сүйемелдеуімен өтеді. Режиссер екі кезеңнен тұратын пьесадан Ричардтың болмысын ашатын оқиғаларды іріктеп, бір сағаттық спектакль әзірлеп шыққан. Заманауи режиссерлік көзқараспен қойылған спектакльде басты рөлді сомдаған Нұржігіт Мүсілімов бойында данышпандық пен зұлымдық қатар өмір сүріп жатқан адамның екі жүзділігін жеткізу оңай болмағанын айтады. Дәл осы спектакльде біз Ричард үшіншіні көп даттаудан гөрі кішкене неге сондай қатыгездікке барды, неге солай сондай қимыл іс-әрекеттер жасады, сол жағын біз ақтауға тырысып, сол жағына қарай жұмыс жасаған.